Сәлем құрметті көрермендерім, Асем гүлдер каналына қош келдіңіздер. Менің есімім Асем. Бүгінгі түсірілімде сіздерге қызанақ орман болмасын десеңіздің жалғасын, яғни соны көрсетуге тырысамын. Қызанақ не орман болмасын десеңіз деген себебіміз, мысалы алдарыңызда міне көріп тұрсаңыздар, жинақы қызанағымыз тұр. Егер біз бұны қызанақты жаңа ретке келтірмейтін болсақ, онда бұл андай шапка болып, сондай қамбақ болып, ештеме бермейтін еді. Міне алдарыңызда көріп тұрған бұл черри тұқымы болғанда орташа несі осындай болады да, бірақ өте көп жаңа қызанақты беріп, міне бастап беріп жатыр, көріп тұрсаңыздар. Және міне үстерінде қаншама гүлдер бар. Яғни міне көтеріле береді, бұл где-то бойы 1 метрдей болып қалады. Бұны қарап тұрсаңыздар, астарда еш тап-таза. Енді бізге бұл не істеу, біз қалай көз түсінбей жатыр, қай жерінен алу керек, қай жерін жаңа не істеу керек деген сияқты. Міне көріп тұрсаңыздар, мен астын жапырағымен жаңағы нәжендесінде алып тастадым. Міне көріп тұрсаңыздар, содан кейінгі мына гүлдің астындағысы, міне мысалы мына гүл болып, мына алдында гүл болып, соның гүлдің астындағысын ғана қалдырдым. Міне көріп тұрсаңыздар, міне одан астындағылардың бәрін алып тастадым. Міне қарасаңыздар, мына жерде сіздер түсінбей тұрғаныңыз қай жері артық жапырақ деймін. Мысалы мына жапырақ, сол жапырақтың міне мынандай жерінде артық өсіп тұрса, өсіндісін соны алып тастайсыздар. Міне мына жерде де көрініп тұрған шығар, сіздерге барынша анықтап көрсетіп жатырмын. Яғни мынаусын алып тастаймыз. Мына жерде алынған, және де мына жерде алынған, ас барлығы көріп тұрсаңыздар алынған. Неге алады? Себебі егер бұны алмаған жағдайда қызанағыңыз түсініксіз болып, қай жерден не шығып жатқан, яғни жаппай гүлдейді. Әрине мына жерде шыққандардың бәрі гүлдейді міндетті түрде. Бірақ та егер сіздер жаз қысқа болса, үлгермейсіздер алуға. Міне көріп тұрсаңыздар, мен алып тастадым. Және де мына жерде қызанағым шыққаннан кейін жайлап мына жапырақтарды алып тастадым. Яғни жерге тиген жапырақты алып тастауға тырысыңыздар. Себебі жермен бағырлық нәрсенің бәрі мініп, қызанақтарыңызды ауру қылады. Енді сіздерге көрсетейін. Соның мысалы мынау алынған түрі. Себебі бұл әбден алынды, өткенде алғанмын, көріп тұрсаңыздар. Енді сіздер алынбаған түрін көрсетейін, қалай алу керектігін. Міне алдарыңызда бір қызанақтың тұр, яғни шетте қасқасы көп суарылмайды, су тимейді, сонда да барынша гүлде өсіп жатыр. Міне қарап тұрсаңыздар, бұны енді қараңыздар, міне көріп тұрсаңыздар, міне қызанақ. Себебі сіздер осындай бөлек тұрғанды көрсетіп тұрмын, себебі қалғандарынан дұрыс көрінбейді. Міне қарап тұрсаңыздар, міне астында қызанақ, сол қызанақтың жапырағы. Сол жапырағының мына жерінде міне өсінді өсіп тұр. Яғни бұл қолмен үзіп тастасаңыздар да болады. Себебі мына түбіне дейін тегізбей істейсіз. Бұл қай уақытта істеген дұрыс? Осындай жел болған кезде мықты ыстықта керек емес. Таңертеңгі уақытта істеген жақсы. Яғни күндіз кеуіп қалатындай жарас. Және де міне астындағыларды. Міне тағы да көріп тұрсаңыздар, міне тағы өсіп тұр. Яғни соны алып тастайсыз, міне болды. Және мына жерде жоқ, міне одан кейінгісі мына жерде бар. Тазарып қалды. Одан кейін мына жерде асты жерге тиіп тұрғандарды алып тастауға болады. Яғни жерге тимесе болады. Міне көріп тұрсаңыздар, мына жерде гүл мына жерге дейін болғандықтан мен мына жердегілердің барлығын алып тастаймын. Мына жердегі міне енді қараңыздар, мына гүлдің астындағысын қалдырам. Яғни одан нағыз толыққанды қызанағымыз шығады. Ал мына жақтарынан гүлдегенмен үсті пісіп, яғни үсті өспей, тек жандары ғана шығып, сондай болып шығады. Егер кішкентай бойлы болса, онда қалдыруға болады. Я сіздерге көрсетейін тағы да. Мына қызанақты көрсетсем, бұл қызанағымыз күлгін түсті қызанақ. Бұл қызанақтарда міне қараңыз, алынған, мен кейбір жерінде мынандай қалып қойған, бірақ өсіп жатқан жоқ. Бұл яғни өте биік болып өсетін қызанақ. Бұны байлау керек. Әзірге қызанақ жоқ болып жатқасын, бұны байлап жатқан жоқ. Бұда байлығы да алынған, көріп тұрсаңыздар, міне. Және тек мына жердегісін қана қалдырдым. Бұның қызанақты бүйтіп былай төгіледі да, сөйтіп бүйтіп былай өсеп кетеді. Яғни бойы 2 метрге дейін барады. Енді тағы бір қызанақтың біреуін көрсетсем, қараңыздар, міне. Бұл қызанақ жан жаққа жайлы өседі. Бұдан да алу қажет әрине, бірақ та қарасаңыздар, міне. Яғни төгіліп, ұсақтар мынандай болады да, төгіліп, толып, бүйтіп шапқа ұқсап шығады. Яғни бұдан да міне алуға қажет, бірақ гүлдің астындасын қалдырмаймыз. Гүлдің астында шығып тұрған жаңағы өсіндіні қалдырамыз, қалғанын барлығын алып тастаймыз.
жерге тиіп тұрған жапырақтарды міндетті түрде алыңыздар. Мынандай сарғайып кеткен жапырақты қорықпаңыздар. Неге сарғайып кетті деп? Себебі бұл өзінің керегін нәрсесін берді. Яғни былайша айтқанда қартайды. Енді менің керегім жоқ дегендей сарғайып жатқаны. Сол себепті бұны алып тастаймыз. Жерлерде қарасаңыздар, барлығын алып тасталды. Яғни бұл жерлерде уже қызанақтар шығып жатыр. Мына қызанақтарды қарасаңыздар, олар сіздер алдында көрсеткендей өте кішкентай. Бұның бұлар тек астыңғы жапырақтан алсаңыздар болады. Жерге тиіп тұрған. Сосын кішкентай өсінділер де бар. Оларды да алуға болады. Ас жақтан, үст жақтан көп гүлдің астындағысын қалдырамыз. Болды. Бұл кішкене биіктеу. Өте кішкентайлар болса, мына мысалы, балконныйларды оларды жанилерін алудың қажеті жоқ. Ертең бұйыртса қызанақтың қандай түрлері бар, барлығын көрсететін боламын. Мынандай жерге тиіп тұратындардың барлығын алып тастайсыздар. Міне қараңыздар, мынау жаңағы етті тұқымның бірі. Қарап тұрсаңыздар, артында артық жапырағын алғаннан кейін міне жоғары қарай көтеріліп гүлдеп жатыр. Екі міне біреуі жаңағы гүлдің астында қалдырамыз, жай міне. Енді одан шығып жатқандары міне алып тастауға болады. Міне содан кейін гүлден шығып тұрғанда міне сол міне екеу. Енді одан астындағыларын бәрін міне көріп тұрсаңыздар, алып тастаған болатынбыз алдында. Міне, яғни бұлардан уже жартысына шейін қалдырсаңыздар, артық шықпайды. Егер жерге тиіп тұрғандар болса, міндетті түрде алып тастаңыздар мындайларды. Себебі олар уже жасарын жасарып істеп болды міне. Одан кейінгілерді, мысалы, қызанағымыз әбден толық піскеннен кейін ғана алып тастайсыздар. Мына неге қайырып тұр десеңіз, күннің түнде салқын, бізде күндіз өте ыстық, сол себепті соған байланысты, температураның өзгергеніне байланысты жапырақтар қайырып кетті, бірақ одан тура ештеңе жоқ. Себебі үстері бәрі міне жақсы. Тек асты ғана болмаса, үсті бәрі жақсы. Себебі олар алдында күн салқынған кезде сөйтіп десек кеткен, содан қалып қойды. Одан кейінгі өсінділері міне өте жақсы. Солай түсінбей жатсаңыздар, сұрақ қойыңыздар. Барымша сіздерге көрсетуге тырыстым. Қай жерін алу керек, қай жерін алмау керек деген. Яғни гүлдің астындағысын ғана қалдырасыздар, қалғанын алып тастаймын. Өз басым солай жыл сайын істеймін. Мені көріп тұрсаңыздар, мына астында ешқандай не жоқ, яғни жерге тимейді. Содан кейін міне. Яғни жапырақтың астында өсіп шыққан өсімден алып тастайсыздар. Түсінбей жатқан адамдарға міне. Мына жерден. Одан кейін гүлдің астындағысын міне қалдырасыздар. Міне барлық қызанағымыз шығып жатыр әзірге. Міне көріп тұрсаңыз, яғни асты тап-таза да, міне үсті төгіліп тұр. Солай каналға жазылыңыздар, тағы да видеолар болады. Сау болыңыздар.